Қазақ тілінің мемлекеттік тілі екендігі конституцияда бекітілген. Ал Қазақстан Республикасының тіл туралы заңында мемлекеттік тіл қоғамның барлық саласында басқару және іс-қағаздар жүргізу тілі. Армысыздар, тіл сақшының бүгінгі санында облыс орталығындағы мемлекеттік мекемелердің тілге деген құрметін тексереміз. Алғашқы болып нысанамызға облыстық аурухана ілікті. Қарашаңырақ саналатын емдеу мекемесінде ақпараттың басым бөлігі екі тілде берілген. Бірақ 100% деуге келмейді. Табылған қателер мен қазақша нұсқасы жоқ ақпаратты көрсеттік. Қазақша нұсқасы стендте неге жоқ? Енді қазақша нұсқасы болады, ол бұрыннан тұрғандығы стендте. Қашан ауыстырасыздар? Ауыстырамыз жақын арада. А бірақ енді стендтер мінекей қазақша, орысша мына жерде бәрі де. Осы ауыстырылмаған стендтарды ауыстыру керек болады. Облыстық балалар ауруханасында да ақпараттың дені орыс тілінде ілініп тұр. Көзімізге іліккен бір-екі қатені де көрсеттік. Сіздерге тек ескерту айтайын дегенбіз. Аурухананың ішіндегі ақпараттың біразы сіздерде орыс тілде жазылған екен. Және қазақшасын көргенде біраз қате көрдік. Соны сізге көрсетейін дейік. Аз уақытта солар түзелсе. Оқалау бөлмесі дейді. О деген сөздің орнына у болу керек. Басшылық сынды дұрыс қабылдап, жақын арада түзетуге сөз бер. Екі тілде болу керек. Конституцияға сай білесіздер ғой. Қазақ тілі мемлекеттік тіл. Ал барлық мемлекеттік мекемелер, барлық қоғамның барлық саласы мемлекеттік тілді бірінші орынға қою керек. Сол келесі келгенде түзетеді деген ойдамыз. Ақпараттың барлығы алдымен қазақ тілінде ілініп тұрсын деген ескертуді облыстық кардиология орталығына да айттық. Сәлеметсіз бе? Жетісу телеарнасы тіл сақшы хабарынан келіп тұрмыз. Біз мемлекеттік медициналық мекемелердің ішіндегі көрнекі ақпаратты тексеріп жүрміз. Сіздерде бір-екі қате таптық. Одан кейін ақпараттарыңыздың дені сіздерде орыс тілінде екен. Соны толық қазақшалау керек болады, өйткені конституцияға сәйкес біз мемлекеттік тіліміз қазақ тілі. Оны сіздерді жазып бересіздер ме өзіңіз? Нені? Жазып бересіздер ме? Қазір көрсетейік. Мынаны түгелін қазақша нұсқасы міндетті түрде болу керек, өйткені сіздерге мемлекеттік мекеме болғандықтан міндеттелесіздер қазақшалауға. Олар қазақша нұсқасын алып келмеді ма? Тек осы орысша нұсқасын ғана алып келді, иә? Бұның сіздер осы мекемеде ілініп тұрғандықтан, сіздер қазақша нұсқасында сұрату керексіздер. Неге бірақ тілде келді? Қазақша нұсқасында алып келіңіздер деп, сіздер талап етсеңіздер, олар да жасайды. Бұл медициналық мекемеде көзімізге іліккен біраз стилистикалық қателерді көрсеттік. Мекемесінді бірден мойындап, келесі келгенде бұл қателер жойылады деп сендірді. Медициналық қызметкерлер тарапынан дөрекі қарым-қатынасқа ұшырассаңыз деп қойыпсыздар. Біріншіден ұшырассаңыз деген сөз болмайды, ал екіншіден дөрекі қарым-қатынасқа адам ұшырамайды, бұл жерде стилистикалық қате де тұр. Бұл жерде егер медициналық қызметкерлер тарапынан дөрекі қарым-қатынас көрсеңіз деп мағынасын сіздер орыс тілінен тік аударғансыздар да, сол үшін өз мағынасын жоғалтып тұр бұл сөйлем. Сол себепті бұл сөз мүлдем алып тастап, медициналық қызметкерлер тарапынан дөрекі қарым-қатынас көрсеңіз деп алып. Біріншіден қазақша, екіншіден сауатты болу керек. Жаңадан ашылған көп салалы аурухана ғимаратында барлық ақпарат үш тілде сауатты жазылған. Бірақ ішіне кіріп едік, бірімен бірі жарысып тұрған ресми тілдегі ақпаратты көрдік. Олардың қазақшалануына не кедергі болды деген сауалды аурухана басшысының орынбасарына қойдық. Бізде аккредитация өтті, біз бірақ жыл болды, ашылғанымызда бір жылдан асты бізде. Енді сол себепті біз аккредитацияға жаңағы байланысты, жаңағы стендтердің бәрін әзірледік. Асығыс болды, бір жерде жаңағы үлгермедік жасауға. Осы дайын стенд болғаннан кейін біз жаңағы мекемеге тапсырыс беріп,
осы дайын стендтердің бәрін алып жапсырды, потому что бізде больницаларда аккредитация деген болады. Оны біз обязательно міндетті түрде өтуіміз керекпіз. Біз өттік. Енді амашылық болса, осы жаңа келіпқан 18 жылы осы стендтердің бәрін біз реттеп, не только жаңа қазақша орысша, даже кейбір жерде распорядок дня деген түсіп қалған, завтрак деген надписьтер түсіп қалған. Соның бәрін біз қалыптастырып, біз стендтердің бәрін ауыстырамыз. Әрине, біз жаңағы заңға сай бәрін келтіреміз. Қалалық емхана ғимаратындағы ақпарат та қатесіз емес. Білулі тұрған ақпараттың бірінде әріптік қате кетсе, келесі ақпарат тек ресми тілде ілініпті. Мекеме қызметкерінің айтуынша, қазақша нұсқасына тапсырыс берілген, дайындалып жатыр екен. Предпосылки внедрения ОСМС. Енді ОСМС действительно орыс тілінде, оны қазақша жасап жатыр. Уже заявка берілген. А мне сведения ұйым әкімшілік. Міндетті әлеуметтік сақтандыру туралы ақпаратты міндетті түрде қазақша. Әрине, қазақша болады. Қазақстан Республикасында мемлекеттік тіл қазақ тілі. Қазақстан Республикасының конституциясы 7-ші бап. Мемлекеттік тіл мемлекеттің бүкіл аумағында қоғамдық қатынастардың барлық саласында қолданылатын мемлекеттік басқару, заң шығару, сот ісін жүргізу және іс қағаздарын жүргізу тілі. Қазақстан халқын топтастырудың аса маңызды факторы болып табылатын мемлекеттік тілді меңгеру Қазақстан Республикасының әрбір азаматының парызы. Үкімет, өзге де мемлекеттік, жергілікті өкілетті және атқарушы органдар Қазақстан Республикасында мемлекеттік тілді барынша дамытуға, оның халықаралық беделін нығайтуға, Қазақстан Республикасының барша азаматтарының мемлекеттік тілді еркін және тегін меңгеруіне қажетті барлық ұйымдастырушылық, материалдық, техникалық жағдайларды жасауға, қазақ диаспорасына ана тілін сақтау және дамыту үшін көмек көрсетуге міндетті. Қазақстан Республикасының тілдер туралы заңы 4-ші бап. Түсірілім тобымен облысымыздағы барлық медициналық мекемелердің үстінен қарайтын облыстық денсаулық сақтау басқармасына келдік. Қарамағындағы мекемелердегі ақпараттың қазақ тілде ілінуін қаншалықты қадағалайды екен? Сауалды өздеріне қояйық. Облыс орталығындағы бірқатар медициналық мекемелерді араладық. Біраз қабырға дәлелі тұрған стендтарда тек қана орыс тілінде ақпараттар бар екен. Қалайсыздар ма? Біз өзіміздің тарапымыздан тек қана мемлекеттік рәміздерді ғана. Рәміздерді осындай қалай міндетті түрде болуын қадағалаймыз, ал бірақ енді басқа ақпараттық хабарлама қағаздарын біз оларға ешқалай деп нұсқа бере алмаймыз. Бағана біз байқаған мемлекеттік мекемелердегі, емдеу мекемелеріндегі профилактика кори, профилактика СПИДа дегендер кімнен келеді сол стендтер? Әлде әр аурухананың басшысы? Әр аурухананың басшысы өзі ең бірінші өзі. Олар халықты емдегендіктен, жаңағы халық үшін қызмет етіп отырмыз ғой барлығымызда. Олар да, сондықтан да ол барлық ақпараттық хаттарын, барлық ақпараттық құжаттарын өздері тікелей міндеттерінде өздерінің. Бірақ мен айтып тұрған жоқ, денсаулық сақтау басқармасы оларды қадағаламайды, немесе біз оларға ешқандай да жаңағы көмек көрсетпейміз деп. Бұл кездерде бізде айтып жатамыз, қазақ тілі болса қазақ тілінде, орыс тілі болса орыс тілінде, біз көбінесе енді айтатымыз екі тілде жүрсін деп. Өйткені өздеріңіз білесіздер, біздің мемлекетіміз көп тілді халық тұрады бізде, сондықтан да орысша, қазақ тілі біз екеуін бірдей жүргізуге тырысамыз әр уақытта. Енді ондай бір кемшіліктер болып жатқан шығар, әрине олармен айтамыз. Медициналық мекемелердегі ақпараттың қазақ тілде болуын енді облыстық денсаулық сақтау басқармасы жеке қадағалайтын болады. Емдеу орындарында бүкіл ақпаратты қазақ тілінде еш қатесіз көреміз деген сенім бар. Біздің тәжірибемізде қазақ тілі бай тіл. Тек сөздері ғылым жолына салынып реттелмеген тіл. Қазақ тілі ғылым жолына салынып реттелсе, ешбір жұрттың тілінен кем болатын емес. Бұған илануымыз керек. Халел Досмұхамедұлы.
Кеңсе тілі қазақша болмай, соңбайды. Сәкен Сейфуллин. Қазақша жазу қазақ сөздерінің кез келгенін құрастыра беру емес. Мұхтар Әуезов. Ұлт болудың бір емес, бірнеше шарты бар. Соның ең басты әрі негізгі шарты ұлттық тіл. Қадыр Мырзалы. Тіл әр халықтың кешегі жүріп өткен жолын, бүгінге жалғасқан ғұмырының ертеңге апарар мүддесін бейнелеуші. Яғни бар тарихының куәгері, деректі көзі. Сәрсен Аманжолов. Бүгін облыс орталығындағы бірқатар медициналық мекемелердегі қазақ тілінің жай-күйімен танысып қайттық. Көңіл толмайтын тұстарына ескерту айттық. Кез келген тіл ұлттың жаны, оның болашағы. Сондықтан қоғамның қай саласында болмасын, мемлекеттік тіліміздің мәртебесін тік ұстайық.